Esime bara demde şarlasa da esime geldi gidin unutmağana Бұл деген жазушы Оралхан Бөкейге арналған Алматыда қазақ әдебиетінің дара тұлғасының 80 жылдығына арналған аламан айтыс өтті. Сөз додасының үздігін ақын Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жүрсін Ерман бастаған қазылар алқасы анықтады. Үздік атанған айтыскер ақынға 2,5 миллион теңге табысталды. Бұл Оралхан деген бәріміздің кәдімгі жүрегімізде, жүрегіміздің түбінен ойып орын алған кәдімгі Нау еңкейген баладан еңбек деген қартқа дейінгі ұғынықты тілі. Алматы шаһарында осындай үлкен айтыс болмағалы бір 2-3 жылдың жүзі болып қалды ғой деймін. Халықта сағынып қалған, ақындарда халықты сағынып қалған, мынау сары бізде сағынышымыз сарғайып көрермен қауышып жатырмыз.